Алматыдағы мешіт қызметкерлері Рамазанның бірінші күнінен ақ жұртты сауапты іске жұмылдырды. Қалалық бас имам бастаған жамағат 100 мың кісіге арналған ауыз су мен құрма салынған қораптар дайындап, оны тұрғындарға таратты. Осылайша ораза айы ерекше жақсылықпен басталды. Төлебе Оспанның айтуынша сауапты іс мұнымен тоқтап қалмайды. Ай біткенше мешіт төңірегінде діни шаралар ұйымдастырылмақ. Бұл енді жаңағы басы, ал енді мынау кәдімгі күнделікті 500 кісіге және әр түрлі қаладағы мешіттерде өздерінің мешіттегі көлеміне қарай кәдімгі ауызша дастархандар ұйымдастырылады. Мынау енді бірінші күні болғаннан кейін көпшілікпен осы Рамазанның қуанышын бөлісу мақсатында осы мына суды дайындап ұсынып отырмыз. Біз бұны бұл осылай пакеттеу дайындаудың өзіне біз бір ай уақыт жұмсадық.